ұлттық арнада ашық алан студияда Нартай Аралбайұлы. Құмының құны құймалтынан қымбат қазақ елі, ассалаумағалейкум. Бүгін отандық медицина саласындағы түйткілді тақырыптардың түйінін тарқатуға тырысамыз. Оның ішінде біз резиденттер дейміз, жаңа ақылы негізде оқыған студенттер, оларды ақылы оқуға болмайды, олар ауылға бармады, жалпы медицинада қызмет қылмады, оқудан шығарамыз деген бастама тағы айтылып еді министрлік тарапынан. Иә, енді студенттердің не жазығы бар? Олар бір нәрсені ескермеді ме? Жоқ, әлде министрлік өкілдері оларды қинап басқа медициналық мекемелерге жібермекші ме? Осы сұрақтардың ара жігін ажыратып алайық. Ал құрметті көрермен, отандық медицинаға қатысты сұрақтарыңыз болса, көрсетілген телефондарға хабарласыңыз, әлеуметтік желідегі парақшаларға жазыңыздар, біз міндетті түрде оқимыз және олардың жауабын алатын боламыз сауалдарыңыздың. Бұдан бөлек біздің студияда қонақтар, білесіздер, ашық микрофон бар. Пікірлеріңізді ашық жеткізсеңіздер болады. Қой демейміз, жарай ма? Енді алғашқы сауал Жанар ханым сізге. Осы резиденттер туралы бізге түсіндіріңізші, не жағдай болып жатыр? Студенттер тіпті шулап министрдің өзі Елжан бірден WhatsApp-қа кетсін деп шықты. Иә, не себеп болды? Неден туған шу бұл? Кімнен кеткен қателік? Басты түсіндіріп кететін мәселе, білім туралы заңына сәйкес 2012 жылы осы заңға өзгерістер енгізілді. Сол заң бойынша мемлекеттік грант бойынша бітірген барлық студенттер оқу орнын бітіргеннен кейін міндетті түрде мемлекеттік денсаулық сақтау ұйымдарында 3 жыл жұмыс өтеу керек. Бұл мәселе оған дейін тек қана ауыл квотасы бойынша бітірген түлектерге міндетті болды бұл норма. Қазіргі кезде грант бойынша оқыған барлық түлектерге міндетті болып табылады. Қазіргі кезіңіз қай жыл? Осы 19 жылдан бастап. Сондықтан бұл норманың эффективтілігін арттыру үшін министрлік деңгейінде республикалық жұмысқа орналастыру бойынша комиссия құрылды. Бұл комиссияның жұмысы ақпан айынан басталды. Ақпан айынан бастап әрбір өңірмен, денсаулық сақтау басқармаларымен, әкімшіліктермен тығыз жұмыс жүргізу арқылы Қазақстан бойынша өңірлерде қанша дәрігер жетіспейтіні, қандай мамандық бойынша, қай ауруханада, емханада жетіспейтіні туралы айқындалып, нақты тапшылық анықталды. Бірақ мына резидентураға түсіп жатқан, интернде оқып жатқан студенттер ғой, енді бакалаврды бітіріп интерн дейміз, одан кейін резидент болады. Иә, бұл жердегі түсінбейтін мәселе болып тұр. Оларға интернді оқуға түсіп жатқан кезде бұл талап айтылмады ғой, иә? Айтылған, 12 жылдан бастап түскен барлық түскен студенттерге айтылған бұл норма. 19-да енді қабылданды деп отырсыз ғой, өзгерсендіреді. 12. 12-ші жылдан, иә? Иә, 12-ші жылы. Ауылдық квота емес, барлығына деген қашан енді? Барлығына деген 12-ші жылы енген, ауыл квотасы 2009-да енген. Сондықтан бұл жерде түсінбей кететіні, педагогикалық мамандықтар бойынша да отработка жұмысымен өтеу бар. А олар 4 жыл оқығандықтан олардың нормасы 2016 жылдан бастап күшіне еніп уже жұмыс істеп жатыр олар. А біздің норма биыл ғана күшіне енді, өйткені бізде 7 жыл дайындалады. Сондықтан бізге міндетті жұмыспен өтеу осы жыл басталғандықтан осы түсінбеушіліктер болып жатыр деп ойлаймын. Мұның көбісі ақпараттың аздығынан. Ақпарат сіздер берулеріңіз керек. Мұрат мырза, енді министрлік өкілі айтып тұр ғой, барлығы заңды, барлығы қабылданды, студент біледі дейді. Онда неге студенттер шырылдап жүр, сіз оларды қорғап жүрсіз енді? Мен енді бұл жерде заңмен сөйлегеніміз дұрыс. Енді заңда ондай талап қойылғаны рас, бірақ заңның ішінде жазылған, оны үкімет реттеу керек деген. Өкіметке не қойған, тапсырыс беріп қойған. Өкімет арнайы өзінің шешімін шығару керек және сол арқылы студенттерге айту керек. Бірақ 12-ші жылы ондай өкімі болған жоқ. 12-ші жылы балдардың жаңа мен несін құжаттарын көрдім. 12-ші жылы келісім шартының ішінде 3 жыл жұмыс істейсің деген талап жоқ. Олар қол қойған. Сол кезде ол ондай болмаған. Мысалы, президенттің атына біздің ұлттық қоғамдық сенім комиссияның атына жазған, кеңестің атына жазған Зарина Шарипованың қағаздарымыз көрдік. 12 жыл жоқ. Кейін бірақ интернатураға түскен кезде, бірақ олар түскен кезде 7 жылға оқуға түседі. Бірден. Бакалавр мен интернатура бірдей. Мемлекет бір ақ рет бюджет береді. Мен түскен кезде бір ақ рет қол қоямын. Болды. Мен 5 жыл оқыдым. Енді қалған интернатурды таңдаған кезде бұларға жаңа келісім шарт береді. Оған енгізген. Бірақ бірінші келісім шартта бүкіл мерзімге берілген шартта ондай талап жоқ. Кейін қосылған. Мен себебін анықтадық.
Өкімет өз тарапынан бұл шешімді кейін шығарған. Балалар оқуға түсіп, оқуды бастап, бірнеше жыл өткеннен кейін 17 жылдың басынан бастап осыны енгіземіз деп талап қояды. Міне, айырмашылығымнан неде? Мына 17 жылы 1 қаңтардан бастап енгізілді. Өкіметтің өз шешімімен заңда болғаны рас, бірақ өкімет арнайы шешім шығармаған. Бұл өкіметтің қателігі. Міне, балдар оқуға түскен кезде ондайды білген жоқ. Міне, мен бір пойызға билет алам, мінем, міне 7 станцияға дейін барады деп келсем, 5 станциядан маған да түс болмаса қосымша ақшасын төлейді. Дәл солай біз балдар түскен кезде қолдарында договор тұр, ондай талап жоқ. Егер заңмен сөйлесетін болсақ, жастарға өйтіп артық талап қойған дұрыс емес. Заң кері күші жоқ ешқашан. Мемлекеттің кез келген шешім кері. Мен кезінде мемлекетке сеніп мен бардым. Дәл сол талап қалу керек. Сол себептен мен өз ойымды айтарым. Мысалы, бұл жерде денсаулық сақтау министрлігі де кінәлі емес. Кезінде өкімет уақытылы шешім жасамағаны кінәлі. Және дәл осы жерде өкіметтің кінәсін алып, біз айтуымыз керек. Енді дәл осы студенттер, егер кезінде келісім шарттарында қол қоймаған болса, олар оқи берсін деу керек. Мен ойымша, бұл жерде тағы екінші мәселе бар. Бұл жерде жастар жұмыстан қашып тұрған жоқ. Бұлар айтып тұр, мен резидентураға барайын, өз ақшаммен түсейін. Оқып жатыр қазір. Оқып жатыр. 44, е? Бірақ мен бітіргесін барамын дейді. Бұл сосын тағынандай бір мәселе, ол заңда бар. Мен бұны айтқым келеді, енді бірден айтып кеткім келеді, ол үлкен норма. Ол нормаға ешкім қарсы шыға алмайды. 47-ші баптың 17-де екінші тармағы бар. 17-де мен айтайын. Мен осы тармақтың ішінде жазылған. Егер магистратураға, резидентураға оқуға түссе, ол отработкадан босатылады деген. Міне, мысалы, егер ол түсті, ол жерде ақылы емес деп жазылмаған заңда. Бұл шешімді қабылдайтын республикалық комиссия болып табылады. Жоқ, заң комиссия заңнан жоғары емес. 17-ші заңда жазылған. 17-ші тармақтың 2-ші бөлімінде жазылған. Егер ол оқуға түссе резидентураға, оны уақытша тоқтатылады деген отработкасы. Жақсы. Не, жастар оқуға түсіп қойды өз қаражатына. Иә, түсіндік. Бұл жерде мен кеше бір байқағаным, қайта-қайта оларға сабақтан шық деп талап қойылып жатыр. Бірақ бірде бір приказ жоқ, себебі ол заңсыз приказ болады. Қай құжатқа сүйенеді? Ешкім оны мойнына аламайды. Бір протоколды көрдім. Бірақ шын мәнінде бірде бір мемлекет қызметші ана студенттерді тікелей оқытан шығарыңдар деп айта алмайды, ол заңсыз. Ерсіңіз ректорсыз ғой. Уәжімен келісесіз бе? Жоқ, келіспеймін. Неге? Өйткені біріншіден Мұрат ағамыз толыққанды жеткізіп отырған жоқ мәселені де. Біз сол жоғары оқу орында жұмыс істеп жүргеннен кейін үш қағиданы қатаң сақтауымыз керек. Бірінші, біз зайырлы мемлекетпіз. Конституция бірінші бабында жазылып тұр. Біз зайырлы мемлекетпіз, демократиялық заңды ғана сақтайтын. Екінші, жоғары оқу орындарында жұмыс істеп жүрген профессорлық оқушылық құрам, оны бітірген түлек, ол зиялы қауым, яғни жоғары интеллектуалды, интеллигентті. Үшінші, мемлекеттің заңдары, қаулылары, жалпы нормативтік құжаттар қатаң сақталу керек. Мен мысалға Мұрат аға айтатын, сіз айтып отырсыз, 7 жылға қол қойған келісім шартта ол көрсетілген жоқ деп. А сіз оның ішкі нюансын білмейсіз ғой. Бакалавриатураны бітірді ол, бакалавр медицина болып. Ары қарай енді интернатураға кету үшін ол интернатураның саласын талдайды. Иә. Өзіне таңдайды. Хирургия болып кетем, жалпы тәжірибелік дәрігер болып кетем. Акушер-гинеколог болып кетем дейді. Сол кезде келісім шарт қойылды. 2012 жылы заң қабылданды. 2016 жылдан бастап резидентураны, магистратураны, докторантураны бітірген түлектер өздерінің 3 жылдық еңбек өтілімдерін жасап жатыр. Жақсы. Ауылдық медицина болсын. Ал осы биылғы жылғы бітірген интернатураны 2012-де түскен балалар биыл бірінші рет бітіріп отыр. Жақсы. Мынау сізге сұрақ онда. Мен сөзімді аяқтап сайын, рұқсат болса. Біріншіден, өкіметтің өкімі қай кезде шықты, распределение бойынша 3 жыл жұмыс істеу керек деген. Заң емес, заңда жазылған. Өкімет шешу керек деген. Өкімет бұл шешімді 16 жыл деді. Механизмі анықталды. А норма заңға 2012 жылы отырылған. Екінші, сіз жаңа ректорсыз ғой енді. Енді оқу орын басшысыз. Білім туралы заңды өте жақсы білуіңіз керек. Міне, 47-ші баптың 17-ші тармағын 2-ші бөлімінде не жазылған? Кім босатылады деген отработкадан уақытша? Сұрайын. Сол жерде резидентураға түскен адам ақылы емес қаралмаған.
босатылады деп заңда жазылған. Ол заңға біз қалай қарсы шығамыз? Сіз енді ректорсыз ғой. Сіз енді мемлекеттік университеттің басшысыз. Қалай заңға қарсы шығасыз? Ол заңда жоқ деп айтыңызшы. Республикалық комиссияның шешімі бойынша. Жоқ, бар ма? Жоқ, ректордан сұрап тұрмын. 17-2 бар ма? 2 білесіз ғой оны, да? Жоқ деп айтыңыз ондай болса. Эфирге қазір жазылып қалады ғой енді ертең. Сіз енді мемлекеттік университеттің басшысы болғаннан кейін өтірік айта алмайсыз ғой эфирге. Сіз маған жауап беруге рұқсат берсеңіз, мен сізге жауап беремін. Мен ол тармақта жаңағы бюджетпен түсіп оқыған бала, егер мемлекеттік тапсырыс резидентураға бар болса, оған шектеу жоқ қой. Ол бюджетпен конкурсқа қатысып, 16 мамандық бойынша резидентураға түсіп жатыр. Ал сіз айтып отырған жаңағы балалар ақыл түрде түсті дейсіз. Олар біздің ішкі мемлекеттің ішіндегі дефицитті біле ме? Ертең ол ақылы түсті, бітірді. Оған қай жерден жұмыс тауып бересіз? Біз ішкі дефицитті біліп отырмыз. Әрбір облыста, сізден жалпылама айтпай, нақты мен сұрап тұрмын. Заңда ақылы ақыл емес деп жазылған ба? Заңда жазылмаған. Бірінші, болды. Ары қарай бір ректор шешпейді оны. Заңда жазылмаған. Заңгерсіз ғой, сізден сұрайыншы, ақылы ақыл емес деп жазылды, жазылмады деген дау туып отыр. Ақыл ақыл емес деп жазылмаған, жалпы жазылған, яғни босатылады деп жазылған. Ал енді бұл жерде бір мәселе, жаңағы денсаулық сақтау министрінің өкілі айтқандай, оны комиссия шешеді, комиссияға сілтеме жасаған. Яғни комиссия шешеді. Ол қалай шешеді? Комиссияның шешу ережесі қалай? Ол қандай критерий бойынша оны босатады және босатпайды? Біз сол құжатқа жүгінуіміз керек. Өйткені бізде негізгі реттейтін нормативтік заңымыз бар, бірақ оны ары қарай жүзеге асыру механизмдері заңға тәуелді нормативтік құқықтық актілерде қарастырылады. Солай ғой? Сондықтан біз сол комиссияның құзыретін белгілеген өкілеттілігін белгілеген құжаттарға жүгінуіміз керек. Сонда қарастыруымыз керек. Ол жерде нақты жазылу керек. Қандай жағдайда ол комиссия қалай босатылады? Комиссия деген ол адамдардың, біз сияқты сіздермен жиынтығы, солай ғой. Бірақ олар өздерінің қалау бойынша жасай алмайды ғой. Олар да негізгі бір құжаттарға негізделу керек, олардың шешімдері. Сондықтан бұл жерде біз заңға тәуелді нормативті құқықтық актілерді осы комиссияның құзыретін белгілейтін актілерге жүктеруіміз керек. Сондықтан мен бір жағынан айта алмаймын, жоқ ол дұрыс емес деп айта алмаймын. Өйткені көріп отырсыздар ғой, заңға көп өзгерту енгізілген. Жақсы. Мына нәрсені сұрақшы. Осы қарсы болған студенттердің барлығы біз ауылға алысқа барғымыз келмейді деген уәж айтып жатыр. Олар өздері таңдай ала ма? Мысалы, жақсы, 3 жылға міндеттейді екен заң. Оған талас жоқ. Жақсы, бірақ қай жерге барады? Қалаға жұмыс істеймін, ауылға жұмыс істеймін деген. Соны түсіндіріп айтып өтейін. Сіз жаңа жақсы айттыңыз. 2018 жылы осы қаулыға, үкіметтің қаулысына өзгеріс енгізілген қараша айында осы республикалық комиссия осы кадрлық жаңағы ресурстарды бөлуде комиссияға жүктеледі. Сол комиссияның шешімімен ары қарай жаңағы таңдайлар бөлінеді. Таңдай алады. Өздері біледі қайда барса да. Бізде осы барлық процесті ұйымдастыру үшін еңбек кезет дейтін портал бар. Сол порталда барлық өңірлердің дәрігерлер вакансиялары енгізілді. И барлық бітірушілерге соған кіріп порталға, өзі қалаған, қай жерде орын болса сол жаққа бара алады, иә? Да, қалаған мамандығы бойынша. Түсіндік, құрметті көрермен, Елжан Біртанов бүгін осы мәселеге қатысты қазір арандап қалып отырған студенттермен Алматыда кездесті. Ол жерде не айтылды? Айыпты кім болды? Кінәлі кім болды? Жақсы, енді заң жобасы туралы айттық. Жанар ханым, бүгін министрлеріңіз кездесті барып студенттермен, дұрыс па? 44 студент шатыспаса. Енді айта кетіңізші, қандай шешім қабылданды? Ақылы бөлімге түскен студенттер не істейтін болды? Оқудан шығарып жіберетін болдыңыздар ма, жоқ па? Қосымша айтуға бола ма? Бұл жерде негізгі жаңағы осындай жағдайдың туғызып отырған қабылдаған оқу орны да кінәлі. Яғни бітірген түлектің мемлекеттік бюджетпен оқығанын біле отырып, ақыл түрде ол оқу орны қабылдамау керек болатын. Ол түсіндіріп айту керек болатын. Сізде заң бойынша, қаулы бойынша 3 жылдық немене сіздерде бөлімізге керек. Заң бар ғой, иә? Иә. Демек олар қабылдаған университеттер заңынан аттап отыр ма? Олар бірден айту керек. Қай заңда жазылды, қабылдауға болмайды ақылға деген? 2012 жылы сіз білім ғылым вице-министрі болып тұрған кезде қабылданған. Мен сол заңды біліп тұрмын ғой. Иә, сол мен заңды білесім. Бірде бір заңда ақылға қабылдамау керек деген заң жоқ. Қай жерден шығарыңыз? Қай
тармақ. 2012 жылғы осы қабылданған білім заңында. Қай бап, қай тармақ? Оны жалпы емес. Сіз енді университеттің ректорысыз ғой, заңды жақсы білуіңіз керек. Мен жақсы білемін. Бәрін айтып тұрмын. Бәрін заңға сүйеніп тұрмын. Және көрсетілген статьяда тармақтағы көрсетіліп тұр. Сізде мысалға кей маған біздің университетке келген маманға 16 бағыт бойынша бюджетпен бөлінді. 1,5 орын бөлінді университеттерге. Соған резиденттер тапсырды. Сөзіңіздің басында бастап айтып кеттіңіз. Біз зайырлы елміз деп конституциядан бастадыңыз. Әдемі бастадыңыз. Осы моментте егер студент келіп ақылы қабылданам десе, сіз оның құқығын, конституциялық құқығын бұзған боласыз. Біріншіден. Екіншіден, ол зайырлы түрде келіп тұр ғой, оқығысы келеді. Сіз айтасыз, ол оқығаннан кейін қайда барады, мемлекеттік жаңағы маман тапшылықты біле тұра қайда барады дейсіз, кім алады дейсіз. Кім алады, қазір жеке клиникалар өте көп. Оларға резидентураны бітірген мамандар қажет. Мен өзім жеке клиникада 16 жылдан бастап істеп көрдім. Жеке клиниканың бас дәрігері болғанда мамандар жетіспейді. Мемлекеттік мекемеде істегенде 5 жыл істедім, жеткілікті. Студенттерді неге өздеріңізге шақырмайсыздар жұмыс істеуге? Келсін, келсін. Соның алған күннің өзінде жетпейді. Енді қараңыздар, мен жалпы айтайын, енді мынау таяқтың екі ұшы болады. Мысалға жаңа айтып жатсыздар, ауылға бару керек, дұрыс бару керек, ауылда да жақсы мамандар болуы керек, бірақ бір нәрсені ескеру керек. Бұл жерде министрлік ол нәрсені заңды түрде қадағалағанмен, ол жерде жергілікті билік шешеді. Ол жергілікті әкімдік шешеді. Студент баруға дайын, бірақ жергілікті әкім соған жағдайын жасаса, осы неше күннен бері қарап отырмыз, барған студентке жағдай жоқ. Бұл тақырыпқа жасалып жатыр жағдайдың бәрі. Мысалға мен айтайын. Қазіргі сізге мына сауалды сұрай кетейінші, жаңа да осы сауалға жауап ала алмай қалдым. Мынау бүгін министр кездескен студенттер бар ғой, олар қай жоғары оқу орнына қабылданған ақылы түрде? Үздіксіз медициналық білім беру университет. Соған қабылданғандар, иә? Сонда дәл сол университет сіздердің талаптарыңызды білмей тұр ма? Ол заңда жоқ қой, қабылдамау керек. Сұрайық енді, иә. Бұл кісі де айтамайды. Бірақ жұмыс істеуге енді мемлекет үкімет рұқсат береді ғой, олар қалай білмейді. Бұл кісі енді мемлекет қызметшісі қазір қалай өтірік айтады, айтамайды шығаруға керек деп. Олар ақылға қабылдауға заңды құқығы бар. 3 жылдық өтілі бар. Және тек қана Қазақстан университеті емес, Ресейге көбісі кетіп қалды, не істейміз? Біріншіден, екіншіден сіздер сол берген балалардың қандай мамандыққа бергенін білмейсіздер ғой. Мысалға біз білеміз, дерматовенерология беріп отыр. Ертең бітіреді, қайда жұмысқа шығады? Ол да керек. Бізде мемлекеттік денсаулық сақтау ұйымдарында бұл мамандық бойынша тапшылық жоқ қой. Жеке компанияларға керек. Жеке компаниялар. Ондай мәселе көп. Неге жеке компаниялар? Жастардың арасында ондай проблема бар. Мәселені басқа жаққа ауытқытып жатқан сияқтымыз, иә? Бізге қазір жаңағы заңды түрде мына бір университетті заңсыз қабылдады деп айтып жатыр. Олар жазалана ма? Бұл университет айтпақшы. Соның кейін жаңағы оқу бітіргендер. Бұл жерде мен ойлаймын, иә, бірінші мәселе. Біз құқықтық мемлекетпіз, иә? Заңға бағынуымыз керек. Біздің конституциямызда бізге құқықтар мен бостандықтардан басқа міндеттер де жүктелген. Солай ғой. Сондықтан мемлекеттік грантты ұтып алған адамдар, студенттер, солай ма? Мемлекеттен ақы төлеу туралы жеңілдік алып отыр, солай ғой. Соған байланысты олардың міндеттемелері де туындайды. Міндеттері, яғни бізде кішкене осы жаңағы түсініспеушілік, жаңағы бұлдау, мен ойлаймын, екі норманың кішкене нақтыланбағанына байланысты. Мысалы айтыңыз, 47-ші бапта білім туралы ненің заңның, иә, қарастырылған медициналық жаңағы педагогикалық мамандықтар бойынша жаңағы үкімет белгілеген тәртіппен 3 жыл оқуларын бітірген соң деп жазылған. Солай ғой. Яғни сіз үкіметтен ақшаны алдыз, 7 жыл оқыдыз. Солай ғой. Сіздің міндетіңіз бар сол ақшаны, яғни үкіметтің алдында міндетіңізді өтеуге. Солай ғой. Сондықтан мен ойлаймын, бірінші міндет туралы да біз ойластыруымыз керек. Осы жерде мына жерде мен Халида ханым толтырып кетейін. Сіз айтып жатсыз, мына жерде заңда көрсетілген мемлекеттік мекеме деп тұр да. Енді қараңыздар, біз мынау сақтандыру медицинаға келе жатырмыз. Барлық мемлекеттік мекемелер, мемлекеттік клиникалар, олардың бәрі приватизацияға кетіп жатыр. Жергілікті доверительное управление кетіп жатыр. Енді сол жерде енді көрсету керек. Енді біз алдағы уақытта фондтан біз қаражаттандырамыз. Сол себепті мемлекеттік госзаказды алған клиникада деп көрсету керек. Иә, бұл норманы біз қазір білім туралы заңға енгіздік. Резиденттерден шығып тұр ғой. Бұл норманы дәл әрі қарай жетілдіру. Тартылады. Балаларда қазір жетілдірмесек, күндердің күнінде ертең қайтадан шығады. Ұсыныс берілді, заң жобасында
таралып жатыр. Мен нақты жауап ала алмай қалдым сіздер. Мына жаққа кетіп қалып жатсыз. Нақты маған жауап беріңізші. Жаңағы университет сіздер айтқан оқу орны ақылы түрде жаңа балаларды қабылдан. Былай қарағанда балаларды күйдіріп отыр, заңды сақтамай дұрыс қой. Балалар барып отыр жақсы, оларды ақылы түрде қабылдап тұр. Олар заңды бұзып тұр. Бір. Екіншіден сіздердің тәртіптеріңізден талаптарыңызды аттап кетіп министрлікке күйе жағып отыр. Дұрыс қой, дұрыс. Олар қалай жазаланады? Енді бұл жазалану үшін ол үшін фактыларды анықтайтын комиссия құрылып, сонда тексеру жүргізілгеннен кейін анықталған фактілер бойынша ғана жаза қолданылады. Резиденттердің тағдыры не болды Алматыдағы? Бүгін министр кездескен. Белгісіз. Олардың өздерінің алғашында осы еңбек кезет арқылы бөлінген жұмыс орындарына барып, осы 3 жылдық жаңағы айтқан міндеттемелерін өтеу керек. Оқудан шығарыла ма олар бәрібір? Ол енді жаңағы міндеттемелерін шығарады. 7 жыл оқуын ақысын қайтарса, әрі қарай ақылы түрде резидентураны оқуларына... Оқуын ары қарай шегеруге болады. Яғни олардың міндеттін орындаған соң, сонан кейін ақылы түрде ме, бюджетке ме, қайтадан түсе ме, олар өзі ары қарай жалғастыруға болады. Осы резиденттердің тағдыры бізге қатты алаңдатып отыр баршамызды. Қазір бір жарнамадан соң оны бір анықтап қойсаңыздар деген өтініш бар. Енді мына мәселеге келейікші. Қазір елімізде 6000-нан астам ауыл бар екен, дұрыс па? Үкімет отырысында Елжан Біртанов былай деді. Елімізде 900-ге жуық ауыл дәрігерсіз отыр деді. Министрдің өзі айтты дәрігерсіз отыр. Бізге олар осы ауруханалардың, ауылдағы, алыстағы ауруханалар ағайынның бас ауырып, балтыры сыздаса көмектесетін дәрігерді толықтай қамтамасыз ете алмауымызға не себеп болып отыр? Не жетпей жатыр қазір? Оған мен енді жауап беріп кетейін. Министрлік жауап берсін. Министрлік. Бір секунд сұрайыншы, неге жетпей жатыр? Мысалы мен осы жұмысқа орналастыру нәтижелері бойынша... Жеті жоғары оқу орындарымыз, статистиканы айта өтсе кетейін де. 80 колледж бар. Иә. Жылына 6000 бала қанша бітіреді? Иә, 6000. Мысалы биылғы бітірген санды айтатын болсақ, мемлекеттік грант ретінде шеңберінде бітірген мамандар саны 5003 адам бітірді. 900 ауылға дәрігер жетпейді. Иә, оның 2226-сы жұмысқа жіберілді. Қазіргі кезде сол жіберілген мамандардың 1314-і қалаға жұмысқа орналастырылған, 912 маман ауылдық жерге жұмысқа орналастырылған. Ауылды толтырдыңыздар ма қазір? Жоқ. Неге? Әлі жеткен жоқ. 5300-дің 2226-сы... 6000 бала бітірді, 900 орынға қалай толтырамыз? 2226 адам ғана жұмысқа орналастырылған. Сұрақ, қалған 56% бітіруші қайда? Қайда? Бұл олар бала күтімі бойынша, 3 жасқа дейінгі баласы болғандықтан, аяқ ауырлар, және тағы не еді? Шетелге кетіп қалғандар, қазір ресейге біраз балдар кетіп қалған. Резидентураға мемлекеттік грант бойынша 1489 адам түсті. Олардың бәріне жұмыс өтеуден босатылды. Ауылға барға қаншасы кеттіредіңіз қазір ауылға осы мәселеге? 912 адам. Ауылға кетті. Олардың барлығын жағдай жасалды ма қазір? Қазір кезде бұл министрлік жағдай жасау, енді келген адамды сол өңірде ұстап қалу әкімшіліктің құзыретіне жатады. Біз министрлік тарапынан осыны өзіміздің бақылауымызда ұстап отырмыз. Қазіргі кезде 200-ден астам жас мамандарға пәтерлер берілген Қазақстан бойынша. Бұл өте аз деп санаймыз. Жылдың соңына дейін тағы да беру жоспарлануда. Біздің көтеріп атқан мәселеміз осы келген мамандарға үй беру, көтерме жәрдемақы беру, қарастыру уақыты. Есе мен өтініш жасасам, менің өтінішім бір жыл уақыт. Ең үлкен проблема сол ғой. Мына жастар барады ауылға, пәтер жоқ. Дәл сондай бір жастың бізге жіберген арнайы сауалы бар. Соны алдымен тыңдап алайықшы. Бір секунд, иә? Қанеки, көрсетейік. Мен Арел Мәбдімісәліпқызы 2019 жылы Қарағанды мемлекеттік медицина университетін аяқтап, Қарқаралы ауданына дәрігер жоқ деген есеппен сол жаққа жұмысқа бардым. Сонымен қатар өзімен бірге күйеуім юрист болады деп деген жаңағыдай жалған ақпаратпен бірге бұл кісіні де ертіп барған болатынмын. Бірақ өздеріңіз қараңыздар, маған обещат етілген 200 мың теңге де жоқ, подъемный да жоқ, жилье да жоқ. Күйеуімен юрист боласың деді, ол мамандықты да берген жоқ. Қазіргі таңда менің өзім бірнеше мамандықта жұмыс істеймін, бірақ айлығымды толықтай бермеді. Мен бір ай болды жұмыс істедім. Зарлап жүрмін, бір тиынымды дұрыстап санап беріп атқан жоқ. Акиматқа барамын, үстімнен күледі, басқа жаққа барамын, үстімнен күледі. Неге келдіңдер, неге бұл жаққа келдіңдер, сендерді кім шақырды деп айтады. Сонда бұл шығарып жатқан заңның барлығы кімге арналып жатыр? Мынау не масқара, мырзалар мен ханымдар? Оның әрине, сіздер ауылға қуғанмен не пайда? Ауылда мына қыз бүгін маған хабарласты. Аурухананың ішінде жатырмын дейді семьяммен. Үй жоқ. Ешкім маған көтерме қарызы берген жоқ. Шақырған кезде, Қарағандыда шақырған кезде айтқан үй береміз.
250 мың көтерме ақша береміз. Міне, бұл қыз айтады, мен одан да өзім резидентураға барып оқи берген дұрыс еді. Ең болмаса мамандығым күшейтіп, ақыл түрде. Бірақ бар дегесін бардым. Міне, қазір жаңағы ешқандай жағдай жасалды. Бір нәрсені сіздер мысалға жауапкерлікті өздеріңізге көп алып қойып жатырсыздар да, енді сіздер соның арқасында өздеріңіз опық жеп жатырсыздар. Енді міне, сіздер маманды бітіріп бердіңіздер, енді осы жерде маманды орналастыруға жергілікті әкімдерге соларға жүктеу керек, және олардың міндеті. Көрдіңіз бе, енді сіз қазір сіз мына мәселені шешуге болады дейсіз. Мына жерге шықты, бұның мәселесі шешілді. Бұл жерге шықпай жатқан қаншама жастар бар. Жоқ, бұл солардың барлығы мәселесін ол бірден жеке-жеке емес, жүйелі түрде алу керек та. Сонда ол әкімдіктермен барлығына бірдей ол жаңағы заңның бәрін түсіндіріп айтайын. Биыл міне бұрын соңды болмаған жағдай. Бес университеттің ректоры, біз өзіміз өңір-өңірге, біздің болашақ баратын түлектерге бір ай бардық. Мысалға тамыз айында біз мысалға Шығыс Қазақстан облысының, Павлодар облысының және бара жатқан түлектердің аудандық ауруханаға бардым. Әкімдермен кездестік. Бес университеттің ректоры, бұрын соңды үйтіп ешкім шықпаған. Біз барып сол жерде келе жатқан маманның қай жерге орналасатынын, қандай ауруханада жұмыс істейтінін, оған қаншама жаңағы үстеме берілетінін, үй беріледі ма, берілмей ма, қашан беріледі? Неше адам алуға барды? Қанша адам пәтер алды? Айтыңызшы соны. Біздің Шығыстың өңірінде бойынша ма? Иә. Иә, мен сізге айтайын, қазір Көкпекті ауданында пәтер берілді, Семейде берілді. Қошын цифрсын айтыңызшы. 20 адам алуға барды, 20 адам пәтер алды деп айтыңызшы. 56 адам біздің университеттен барды, оның 30-дан кем емесі пәтер алды. Мен бостан босқа сұрап тұрған жоқпын. Бізге ұлттық кеңеске президенттің жанындағы арыз түсті. Ертең мен ресми сұратамын. Енді сіз ресми айтып тұрсыз ғой, ұлттық канал бұл жерде. Иә. Дәл айтып тұрсыз ба, 30 адамнан артық алды ма пәтерді? Семейде берілді. Жоқ, 30 адамнан артық берілді. Мен сізге анықтап бере аламын, егер қосымша керек болса. Мен сізге түсіндіріп айтайын. Жақсы. Жаңа ханым, бұл жерде мәселе былай ғой. Бұл жерде енді тек министрліктің басын төпештей бермеу керек шығар. Бұл жерде енді жергілікті атқарушы орындар, оларды сіздер қазір бақылай аласыздар ма, тетік бар ма? Өйткені сіздер қаншама жыл оқытып мемлекеттің ақшасын дайын қадыр жібересіздер. Олар мінекей дұрыс қарсы алмай тұр. Мәселе осыда болып тұр ғой. Содан соң дәрігер маман қайтып келгесін, баяғы таяқтың бұрышы сіздерге тиіп тұр. Сіздерде мүмкіндік бар ма? Жергілікті билікті бар. Жергілікті биліктерден Елжан Антайшының өзінің тапсырмасы бойынша әрбір ай сайын келіп жатқан мамандарға қанша көлемде көтерме жәрдемақы беріліп жатқан бәрі туралы ақпарат жинап, оны үкіметке беріп отырмыз. Үкімет отырыстарында бұл сол ақпарат осы жерде айтуға бола ма? Болады. Қанша адам пәтер алды биыл? Қайдан? Қазақ айттыңыз ғой. 417 адам. 417 адам қанша адамнан пәтер алды? Ауылға барған 900 адамнан 400 адам пәтер алды. Қалған пәтерсіз жүр ғой сонда 500 адам. Үлкен проблема. Сіз енді резидентураға оқымаңдар ақылы, ауылға барыңдар дейсіздер, ауылда жартысынан көбі пәтерсіз. Сіздің ресми ақпаратыңыз. Иә, бұл жерде енді бұл мәселені... Енді бұл заңсыздық қой. Қазір жастар айтады, біз сотқа береміз министрлікті дейді. Бізді мәжбүрлеп жібердіңіздер. Бірақ біз тұратын үйіміз жоқ. Көтерме қаржы берген жоқсыздар. Отбасымызбен бардық. Үй мәселесі тек қана денсаулық саласындағы мамандарда емес қой. Бұл мәселе. Бұл проблема неде? Проблема, біз егер жағдай болмаса, біз жібермеуіміз керек. Енді барған жастарға. Енді жастарға үкімет жауап береді. Бұл бен бұлай болып тұрған бұлай ғой жағдай. Бұл кісілер министрлік, ана әкімдер, бәрі бір үкіметке қарайды. Сонда бір-бірін жамандап жатыр қазір. Мынау әкім виноват дейді. Тыңдаңыздар, тікелей эфир басталып кетті. Міне, бұл жерде құрметті көрермендер, мынау үшін бүгін қатысып отқандар. Біз байқап тұрғанымыз қандай жағдай? Міне, бір заң, бір үкімет, үкіметке әкім де қарайды, үкіметке министр де қарайды. Мынау министр айтады, әкім виноват дейді, әкім айтады, мен сенен маман шақырған жоқпын, өзің біл дейді. Сонымен жастар екі ортада үлкен проблемалар қазір шегіп жүр. Проблема неде? Бұл жерде егер сіздер распределение жасасаңыздар, үкіметтен сұрау керек, әкімшіліктен сұрау керек, қанша жерде жұмыс орын бар, қанша жерде пәтер бар. 400 пәтер, 400 жұмыс орын десе, соған ғана жіберейік. 500 орынға әлі пәтер болмаса жібермеу керек. Мен енді неге айтып тұрмын, серпін бағдарламасын 5 жыл болып жүрген. Өткен жылы бітірген балдардың жартысы ауылына қайтып кетті. Неге? Ауылда қалу керек, міндетті 3 жыл жұмыс істеу керек. Я үй жоқ, я дұрыс айлық жоқ. Оларды балдарды әбден үркітіп шошытқан, сендер штраф төлейсіңдер. Енді ол үй болмаса қайда барып тұрады? Жақсы. Осы тұрғыда министрдің айтқаны бар, Елжан Біртанов, соны бір ауық тыңдайықшы, министрлік өкілдері сәл демалсын. Қане көрсетейік.
Алайда мінекей айтады, Қызылорда, Маңғыстау, Алматы облыстарында медициналық ұйымдар 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде көтерме жәрдемақы бермек. Алматы облысы тіпті жас мамандар тұрғын үймен қамтамасыз етпейміз деп отыр дейді. Биыл 1819 маманды ауылға жібердік, енді оларды әкімдік дұрыс қарсы алу керек. Мысалы, өткен жылы аймаққа барған 817 маманның 20% ғана баспана алған. Жағдай болмаған соң олар жарты жылдан кейін шетінен кетіп қалады. Кейбірі гранттық қайтаруға дайын. Бұл өте қиын жағдай дейді біз Алматы облысының денсаулық сақтау басқармасымен. Сонша байланысуға тырыстық, бірақ олар енді бүгін тікелей эфирге бізбен байланыспады, өкінішке орай. Енді бұны қалай реттейміз, айтыңыздаршы. Біз тағы айтып отырық, тек министрліктің төбесінен төмпештеп отқан жоқ ешкім. Бірақ қалай реттейміз енді, сіздер жіберіп отқан мамандар ғой. Қалай жасаймыз, қалай реттейміз енді. Жастар далады тіпті қараңызшы енді, министрдің расында таусылып айтып отқан сөз ғой. Тіпті кейбір грант қайтаруға дайын дейді. Бұл барған балаларға жұмыс жоқ. Мынау 50 бала резидент өз ақшасына түскен, соларды қозғамай қойға болады ғой. Аналарды 500 балаға пәтер тауып берейік алдым мен. Біз 500 балаға пәтер тауып бермей отырмыз. Анау өз ақылы түсіп, кейін жұмыс істейміз, барамыз. 2 жыл оқып алайық, хирургияны сосын ауылға барамыз деп тұрған балалар. Жұмысқа орналастыру кезінде бірінші критерий болып есептелген сол мысалы ол бітіруші бір аудандан келді оқуға. Сол ауданда оның ата-анасы тұрады. Біріншіден біз комиссия қараған кезде жоқ. Ауыл енді ауыл квотасына тек қана ауылдан келген жастар түспейді ғой. Олар түскенмен жалпы конкурске де түсу мүмкін ғой. Сондықтан олардың алдында ауылда жұмыс істеу дейтін міндетті жоқ. Сіз министр бірақ айтқан нәрсе дұрыс емес па? Бәрі қамтылған деп тұрсыз. Министр 20% қамтылған. Жоқ, мен бәрі қамтылған деген әңгіме айтылған жоқ бұл жерде. Мен 817. Қамтылмаған айтыңызшы. 50%-ға дейін қанша қамтылмаған? Министр 20% қамтылған деп отыр. Сіз анау резиденттурға өз түскен 50 баланы қинап ауылға барыңдар дейсіз. Қалғандары 80%-ында пәтер жоқ. 417 ғана балалар кейін барамын. Ерасыл, жағдай қалай өз сендерді? Сен қалып кеттің осы жерде ал сөйлемеген. Айтшы. Резиденттсің ғой сен енді. Жағдайың бар ма? Үйсіз жүрсің бе әлде? Жоқ, мен резидент, травматолог, ортопедтің 2-ші курс. Жұмыс істеп жүрсің бе? Жоқ, резидентурада мен, резидентурада 2-ші курсында оқып жатырмын. Ол жағдай шу болып жатқан интернетте, себебі мысалы 2018 жылы мен бітірген кезде 7 жылды мен резидентурада гранттар бөлінген мысалы. Мысалы өзім мамандығымды айтатын болсам, басқа емес, 11-12 грант бөлінді. Сол гранттың біреуіне болып біз түстік. Ал енді менен кейінгі бітірген 2019 жылдағылар, 7 жыл бітіргендерге, оларға мысалы 16 мамандық, мысалы семей медицинасы бойынша 16 мамандыққа ғана грант бөлінді. Мамандық бойынша сол гранттар ғана бөлінген. Ал басқа мысалы мен сияқты травматолог сияқты мамандықтарға, басқа мамандықтарға гранттар бөлінген жоқ. Ал мына шу шығып жатқан студенттердің, 7 жыл бітірген студенттердің себебі, олар өзінің қалаған мысалы кардиохирург, травматолог сияқты мамандықтарға оларға тапсырғысы келеді, бірақ үкімет жоғарыдан грант бөлінген жоқ. Өз ақшасына оқып жатыр бірақ олар. Бірақ грант бөлінген жоқ. Содан кейін шум шығып жатыр. Ақылға барды. Ал бірақ грантқа біз егер үкіметте мысалы бөле беретін болсақ, статистика бойынша мысалы Шығыс Қазақстанда 5 травматолог мысалы ретінде жетіспейтін болса, 5 травматологты грантқа аламыз. Бірақ сөйтіп ала беретін болған жағдайда артық 5 травматолог ол жұмысқа орналасады. Травмадан травматолог. Жоқ, бір жағынан мысалы, мысалы ретінде отыр. Мамандықтарды ала беретін болсақ, біз грантты бөле беретін болсақ, ал мамандықтар уже өзінің орналасып алды. Ал одан кейін тағы жұмыспен қамтамасыз ету тағы проблема, екінші проблема болып кетеді. Жағдай болмай қалады деп қорықпайсың ба әйтеуір болашақта? Жағдай неге болмайды? Мысалы бізде семей медицина университетінде қатар азаматтарым ғой енді. Сен енді түсіндір мен, сен енді оқығаннан кейін сөйтіп айтуға шамалы мәжбүр де шығарсың. Бірақ мысалы сені ауылға жіберіп пәтер бермесе барасың ба ауылға ерте? Ауылға мысалы бізде семей... Жоқ, сұрап тұрмын ғой енді. Сұраққа жауап бер. Медицина университеті бізде, семей медицина университетінде көктемнің аяғына дамын. Сіздің студентіңіз ғой, иә? Облыстардан, бүкіл облыстардан жұмыспен қамту үшін медицина қызметкерлері бастықтар келеді. Сол договорға отырады. Ал және қыздыкі ол договорға отыру керек. Ол мысалы 500 мың берем, үй берем деп договормен қол қойып отыру керек. Немесе бізде айтады, барып көру керек ол жерге барып орталыққа. 20%-ға пәтер берген дейді. Пәтер бермесе ауылға барасың ба сен? Пәтер бермегенде ол келісіммен дұрыс келісіп алу керек қой ол жермен. Пәтер бермесе барасың. Мына жастар не дейді? Ауылға барғанда бізде жағдай жоқ дейді. Жақсы, бір секунд. Енді бізге қазір қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдайықшы. Алло. Алло. Да, ассалаумағалейкум, айта қойыңыз. Саламатсыздар ма? Тезірек айтасыз. Мен Жамбыл облысы Сұлу Мерке ауданынан Асфар ауылынан хабарласып отырмын. Сіздердің постоянный көрермендеріңізбін. Бізде ауылдың медпункттерінде врачтар мен медсестрал жетіспейді. Жастардың ешқайсысы шалғай ауылдарға жұмысқа келмейді. Тек осы ауылда бұрыннан тұрақталып қалған, енді кешірсін мені кәрі құртаңдар,
жұмыс жасап жүр. Олардың біліктіліктерін арттырып жатыр ма? Әлде біліктіліктерін арттырмай жатыр ма? Өзім одан беймәлімін. Сіздерге сұрақ. Осы дипломмен ауылға ауылға деп жатасыздар. Сол жастар осы ауылға келе ме? Мен мына кімге ректорға сұрақ қойдым деп отыр. Оқытып атқан, білім беріп атқан осы мамандарыңыз. Жақсы. Сапасы қандай? Сапалы ма? Сапасыз ба? Тәрбиесіз алған білімнің... Жақсы, түсінікті, иә. Не дейді ана мақалдағандай? Иә. Тәрбиесіз берілген білім қауіпті дейді Әл-Фараби. Аха. Сұрағыңыз бар ма? Жоқ, сұрады ғой. Сұрағыңызды естіп атқандай ана Атырау облысында ғана жан дүршігерлік тірлікте естіп атсыздар. Жас нәрестені өлді деп өлмеген баланы холодильникке лақтырып тастаған. Сол жайды неге қозғамайсыздар? Сондай мамандар бізге керек емес. Одан да ондай сапасы білімді, ондай сапасы балаларды онда ауылға жібермей қойыңыздар. Рахмет. Бізге ақ халатты абзал жағы деген сөзге лайықты ғана. Рахмет. Өте керемет сұрақ. Енді жақсы сұрақ, бірінші жаңағы ауылдық жерлерге жас мамандарды жеткізуді. Бұл мәселені жаңа айтып отырмын ғой, біздің өзіміз ректорлар ауыл-ауылға шығып жатырмыз. Жақсы, сіздер реттеп жатырсыздар, түсіндік. Екінші мәселе бойынша бар проблеманы... Дәрігерден қорқып отырық дейді. Бар проблеманы біз онсыз да ашық айтып отырмыз. Биылдан бастап барлық медициналық университетте халықаралық білім беру стандарттар кіргізіліп жатыр. Біріншіден, қазір біз халықаралық әлемдік білім беру бағдарламасын кіргіздік. Ол да қарастырылған. Екіншіден, қазіргі біздің беріп жатқан, білім беріп жатқан бітірушілердің білім сапасын университет өзі тексермейді. Ол да халықаралық стандарт. Қазір ұлттық тәуелсіз комиссия. Жақсы. Емтихан тапсырады. Қыста, жазда келет, бағалай. Егер сапасыз өте алмаған... Халықаралық комиссия тексереді. Жанар ханым, мен жаңа Атыраудағы мәселе... Айтыла ма, айтылмай ма деп өзіміз ойладық. Арасында айтылды мінекі, иә, енді естіп отырсыздар. Дәл осы сұмдық жағдайдан кейін мүмкін дәрігерлер жіберу кезінде қандай да бір басқа қосымша талаптар бола ма оларға? Өйткені ол жас емес, ол қаншама жылдан бері қызмет етіп келе жатқан жан еді сол жерде. Бұл жердегі мәселені қазіргі кезде бұл бағдарламада талқылаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде әлі тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тергеу ешқандай журналистер жазылған ақпараттар дәлелденген жоқ. Халық айтып жүр. Сондықтан мен дәлелденбеген затты ақпараттық құралдарда жариялау дұрыс емес деп ойлаймын. Бұл жерде мынандай мәселе, біз енді халықаралық тәжірибені көрдік. Халықаралық тәжірибені көрдік. Бізде проблема қалай? Ауылға енді бітірген балдар жібергіміз келеді. Бірақ ауылда дәл солай халық қой. Неге біз ауылға тәжірибесі жоқ балдарды мәжбүрлеп жібереміз? Сол жұмысын қалай істейді? Шетелде біз зерттеп көрдік, Германияда. Керісінше ауылға айлықты көтереді, үйін алып береді, мықты тәжірибелі адамдар болады. Біздің халықтың 50% ауылда тұрады. Біз ауылға мәжбүрлеп жаңағы жастарды, тәжірибесі жоқ жастарды ғана жібереміз. Кілең жастар жұмыс істейді сонда. Менің ойымша бұл жерде ауылдың азаматтарын құрметтеу деп табылады. Мысалы, жақсы бағдарлама болды. Дипломмен ауылға әр балаға 3 миллион теңгеге үй алып берді. Көтерме қаржы берді. Мысалы, ол мемлекет тарапынан ақша берсе, тәжірибелі адамдар да барады. Я құрметті көрермен, енді айтып отырмыз ғой, ауылдарға жіберген мамандарды жаңағы дұрыс қарсы алмай жергілікті билік деп, жергілікті атқарушы орында. Сондай ауылдардың біріне Елжан Біртановтың өзі барып еді. Қазір енді дәрігерлер ол жақта толықты ма, мамандардың сапасы қандай? Дәл сол тақырыпты зерттеген сюжетке назар аударайық, сосын жалғастырамыз. 22 маусымда Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Ақмола облысы Целиноград ауданы Қабанбай Батыр ауылында болып, дәрігерлік амбулаторияда жұмыс істейтін жас дәрігерлердің әлеуметтік жағдайының сапасыздығына наразылық білдірген еді. Бұл туралы ол әлеуметтік желідегі парақшасына жариялаған болатын, сондай-ақ жергілікті билік өкілдеріне ескерту жасаған бейне жазбасын сонда жүктеген. Врачтар өшіп тұрады ма? Нет, мен ехал. Куда съехал? Если так сказать, в таких условиях будете врачей поселять мне, я не буду их сюда направлять. Кейіннен бас дәрігерді іздеген жас маманның Нұрсұлтан қаласынан қатынап қызмет етіп жүргені белгілі болды. Оған жалдамалы жатақханада жылудың жоқтығы себеп болған.
Министрдің сынынан кейін 10 мыңға жоқ халқы бар ауыл дәрігерлерінің қатары көбейіпті. Дегенмен де жас мамандардың баспана мәселесі әлі шешімін таппаған. Ал ауырып еміздеген ауылдықтардың медицина қызметкерлеріне көңілі толмайтындығын жеткізді. Қаланбай ауылына келіп анализдерін тапсырдым. Бүгістер сол анализді бойынша эндокролог врач жоқ деген сылтаумен жергілікті жерге жіберді. Рақымжан Қошқарбаев ауылына. Оларға барып тағы да анализ тапсырдым осыны қант бойынша. Олар өз анализдерін алдыра жекеменшік амбулаторияға барып қайтадан тапсырасың деген жолдама берді. Я енді мінекей министр барғаннан кейін дәрігер көбейдірейік, бірақ бізді әр жаққа жібере береді дейді. Медицинаның сапасы ғой, неге бұндай жағдай орын алып отыр? Енді мына жерде мынандай мәселені қарау керек. Мысалға жаңағы ауылды қарасаңыз, 10 мың халқы бар. Яғни ол ауданда ол СВА, ол жерге узкий специалистерді ұстауға, оған штатное расписание оған сәйкес келмейді. Ең бар жоғы мысалға жаңағы хирург болу керек, 3-4 учаскелік дәрігер болу керек болды, невропатолог. Ал жаңағы узкий специалистер болу үшін, бұның енді мен шешімін өз көзқарасым былай. Мысалға қазіргі таңда ауданда, бір ауданда орташа есеппен алсақ, 40-50 мың халқы бар ауданды алсақ, сол жердегі аудандағы ПМСП дейміз, жаңағы алғашқы көмекке мұқтаж жандардың, ауылдың халқының барлығын жеке клиникаға беру керек. Тендерлік есеппен. Сонда ол 30-40 мың, 50 мың халқы бар, ол өзін өзі ақтай алады. Дәл қазіргі тарифпен. Рахмет. Сонда жеке кәсіптер, жаңағы узкий специалистерін ауылға сағатпен қоюға болады. Аудан орталықта. Бір тағы бір мәселені шешер еді. Жеке ауруханалар мықты дәрігерлер тартады. Жаңа ауылдан хабарласқан азамат не айтты? Бізге білімі төмен, тәжірибесі жоқ дәрігерлер жібермеңіздер. Бізде дәл сондай адамбыз. Жаңағы қыз сөйледі ғой, арайлым деген қыз айтты ғой. Бізде жабдықтар жоқ. Бәрібір аудан орталығына барамыз, қалаға жібереді бізді. Енді әр азамат ауылда тұрғанмен де дәл сондай құқығы бар. Мықты дәрігерлерге бар. Түсіндік, Мұрат Мырза. Ана жаңа енді резиденттердің тағдыры баршамызды алаңдатып отыр ғой. Алматыдағы енді оқудан шығарамыз бар, оқудан шығарады деп шықпайды деп басқа деп. Енді олардың тағдыры қалай шешілді бүгін? Министр кездестіредім, сіздерден үш рет сұрадым, мен кешірім өтіресіздер, бірақ мен енді жауап ала алмай қалдым, сондықтан министрдің өзін тыңдайық. Вы нужны сегодня, завтра, а не через 3 года, через 5. Там будет другой спрос, другой рынок, другие болезни возможно. Вы поймите это, мы же считаем, сколько штатных единиц, вакансий, сколько учится сейчас в резидентуре по специальностям. Куда этих людей девать? Они завтра тоже выйдут, мы их должны будем направить. Понимаете? Я не могу их в частные клиники направить. При всем желании, вот на сегодняшний день, я требую, работаю в рамках закона. Там, где мы оказываем помощь, гарантированную государством, мы должны обеспечить стандарт. Стандарт – это значит штатные нормативы, стандарт – это должно быть оснащение. Жақсы, естідіңіздер, енді студенттер оқуында қалада арғай жалғастырады. Одан соң мүмкін 3 жылдық жаңағы өтінішін атқаратын шығар міндетін. Бітіргеннен кейін. Иә, енді одан бөлек біз халықтан да сұрап едік, жаңа сіздер қалай ойлайсыздар, осы медицина көңілдеріңіз толама деп. Енді ол жауаптың шамасын өздеріңіз іштеріңіз біліп отырған шығар. Иә, іштеріңіз біліп отырған шығар ол жауапты. Дұрыс қой, енді толмайды деген адам көп болса жасыратын несі бар. Енді мен сіздерге мынадай сауал қойғым келеді баршаңызға. Жаңағы бізде оқитын студенттер дәл осылай арандап қалмау үшін, медицинаға халықтың сенімі мол болу үшін не істеу керек деген сауалды ортаға тастаймын. Және жас мамандар алысқа барып үйгісіз қалмасын деген сұрақты қояйын. Баршаңызға 30 секундтан уақыт беремін. Алдымен сіздің кезек. Рахмет. Біріншіден жаңағыдай жоғары сапалы болашақта дәрігерлерді дайындау үшін ауыл болсын, қала болсын, республика деңгейі үшін университеттерде халықаралық стандарт бойынша өзінің ауруханалары болу керек. Біздегі мына ескі дәстүрлі жүйе ол ештемеге жауап бермейді. Өйткені университет өзінің аясында дайындап жатыр. Одан кейін шыққаннан кейін ол ауылдық болсын, емдеу мекемесіне береді. Халықаралық стандарттар бойынша халықаралық университеттерде әрбір аурухана өзінде. Рахмет. Жанар ханым. Бұл мәселені шешу үшін кез келген Қазақстан Республикасының азаматы мемлекет алдындағы өз борышын орындау керек. Міндет мемлекеттік грант ретінде оқыдың ба? Міндеттеме алдың ба? Медициналық көмек кез келген халыққа жоғары деңгейде көрсетілуі керек. Сондықтан студенттер осы туралы ойлау керек бірінші мәселе. Соған жету үшін. Рахмет. Ерас. Медицина университетке түскеннен бастап, ең бастысы сол жаңа келісімге отыру керек деп ойлаймын. Жаңа мәселе нақты.
Енді осы шоудан бастап ол іс қозғалады деп ойлаймын. Және де ауылға баратын кезде ауыл мен халықтың адамы барлығы бірдей адам. Сондықтан екеуінде де халық бір, адам бір, стандартта емдеу жүйесі де бірдей болу керек, көңіл бөлу керек ол. Мұрат мырза. Енді кеше президент айтты ғой, үкімет, министрлер халықтан тыңдай білу керек, түсіне білу керек. Міне, жас жігіттер, жас дәрігерлер. Министрлік сол жас дәрігерлерге қарсы шықпай, өздерін құрметтеп, жас балдарға көмектесу керек деп өзім есептеймін. Міне, бір саланың ішінде бір-бірімен қоғам ішінде қырылысып жүрген өте ұят нәрсе. Мен ойымша соны орнына келтіру керек. Министрлік әділ шешім жасап, жастарды қолдау керек деп есептеймін. Рахмет. Қалида ханым. Заңның нормаларында қарама-қайшылықтар болмау керек, және бір нормадағы жағдай екі түрлі шешу мәселесін қарастырылып отыр. Өйткені оқуды бітірген соң ол жұмыс істеу керек деген міндетті түрде 3 жыл, және де ол резидентураға немесе магистратураға түссе, онда ол оқудан босатылу керек деген. Бұны қалай түсінуге болады? Рахмет, кезек сізде. Мұнда медицина саласына ол әлеуметтік сала емес. Ол бизнестің көзі деп қарау керек та, барлық медициналық көмектерді конкурентті ортаға тастау керек. Біріншіден, екіншіден, сол кезде ол түрлі мынау мемлекеттік мекемелерді, клиникаларды өзімнің балам, жеке клиникалар өгей бала демей, солай көзқарас болады. Жаңа министр мырза әдемі айтты, мен частный клиникаларға жібере алмаймын дейді. Егер жаңағы заңдағы өзгеріс келтірсе, ол жерде айтылу керек. ГОБМП алып жатқан клиниканың барлығы десе, бұл кісінің мойнынан бірден жүк шешіледі, сонда ол жауапкершіліктен құтылады, барлығын жібере алады. Рахмет. Барлық жеке клиникалы болды. Барша спикерлер, сіздердің келгендеріңізге рахмет айтам. Сынға төтеп беріп жауап берген сіздерге де үлкен рахмет. Ал құрметті көрермен, мен сіздерге айтарым, ертең сағат 20:30-да тікелей эфирде қайтадан жолығайық. Сау болыңыздар.